Тұрғын үй өрті толастамай тұр. Астанада келбеті келісті көрінген әрбір екінші көп қабатты баспанада өрт қауіпсіздігі сақталмаған. Былтыр төтеншеліктер 750-ден астам кешенге тексеріс жүргізіпті. Сөйтсе бірде бір тұрғын жайда қауіпсіздік талаптары сақталмаған екен. Тақырыпты Кәмшат Мұхамеджан жалғастырады. Бұл осыдан тұп-тура бір жыл бұрынғы көрініс алапат өрт 15 қабатты тап осы тұрғын үйде болды. Асқар Забикулин асқан ерлік көрсетіп, қызметінің соңғы сәтін осында өткізген еді. Өз өмірін қауіп-қатерге тігіп, өрттің өтінен үш бірдей адамның өмірін сақтап қалды. Содан бері жылжып, ай өзгергенімен мұндағы жағдай өзгермепті. Астанадағы алапат өрт тап осы қаһарман тұрғын үй кешенінде болған. Содан бері бір жыл уақыт өтті, бірақ мұндағы жағдай әлі толық ретке келтірілмеген көрінеді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, қабырғалар күйген қабырғалар, қызыл жалынның іздері және ең қорқыныштысы электр желілері ашық күйде тұр. Көпқабатты тұрғын үйдің бұл 12-ші қабаты, мұнда аяқ басудың өзі қорқынышты. Қою түтін мен ыстың қалдықтары қара күйі әлі қалып қойған. Бума болып оралған электр сымдары жан жаққа тартылған күйі ашық жатыр. Қауіпсіздік талаптарының сақталмауына тұрғындар да үрейленеді. Сол оқиғадан соң үйде бала қалдырудан қорқамыз дейді мұндағылар. После пожара я точно знаю, что там. Өрт болған күн әлі есімде. Менің сол күні үйде үш балам қалған. Қазір оларды бір сәтке де жалғыз қалдырып кете алмаймыз. Өртке оранған үйде жөндеу жұмыстары жүргізілді деген, бірақ біз сонда да қорқамыз. Үйден шығарда міндетті түрде электр желісін тексеріп, түгел қарап шығамыз. Тұрғындардың үрейімен қарайтындай жөні бар. Көпқабатты кешенде айтып келмейтін апатқа қарсы бірде-бір сақтық амалдары жасалмаған. Мәселен, төтеншіліктер бақылауға қатысты мораториймен байланыстырды. Департамент мамандары соңғы 3 жылда бірде-бір тексеріс жүргізе алмаған көрінеді. Қаһарман тұрғын үй кешеніне тексерісті соңғы рет 2019 жылы жүргіздік. Ол кезде өрт қауіпсіздігі талаптарының бұзылуына қатысты 11 кемшілік анықталды. Ол бойынша КСК маманына ескерту бергенбіз, міндетін орындамаған соң сотқа бердік. Одан кейін 3 жылдық мораторий басталып кетті. Енді бұл кемшіліктермен жұмыс жүргіземіз. Соңғы бір жылда Астананың көпқабатты тұрғын үйлерінде 43 өрт оқиғасы тіркеліпті. Салдарынан 22 адам зардап шеккен. Төтенше жағдайлар департаменті өткен жылы қаладағы 900 көпқабатты үйдің 750-іне тексеріс жүргізіпті. Көпшілігінде кемшілік анықталған. Апатты есіктердің болмауы, шақырту жүйелерінің ескіруі сынды түйткілдер бар. Мамандар тілсіз жаудың қай тұстан тұтанарын болжау мүмкін емес дейді. Десе де сақтықты әр адам өзінен бастағаны жөн екенін айтады. Кәмшат Мұхамеджан, Нұрлан Өтегенов, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана.